Құндарыңды біліңдер. Мына шетелдің азаматтарына ашуым кеп қырылысатын едім. Қазақстанда рахат екен. Төрт қатынға дейін ала береді екенсің. Қазақстанда рахат, сендерді 4 қатынды ала береді дейді. Сонда әйелдердің құны жоқ деген сөзі ғой ол. Түсінесіңдер ма? Әйелдердің құны жоқ деген сөз. Немістер не үшін 4 қатын алмайды? Потому что әйелдердің құны бар бұл жерде. Адамды құрметтеу деген нәрсе бар. Сосын тазалық деген дүние бар. Махаббат деген дүние бар. Бір адамның жүрегіне 4 қатынның махаббаты сыймайды ғой. Айткүл, мен бірдеңе сұрап жүрейінші, не деген? Сұраса. Ана көпбалалы ана. Айтыңыз, мені шығармаңыз, мен сізге түсіндірейін. Әркімнің өзінің жеке көзқарасы бар, сен қазір шығарсаң 200. Көзіме көрінбей жоғал, кіргізбеңдер. Жоғал, көзіме көрінбей жоғал, басымда ұртпа. Сұрап жатырмын, мен ана көпбалалы ана деген кісі отыр ма мына жерде? Отыр. Сол кісінің сөзін сөйлесе берейік. Сол кісі денсаулығыма байланысты телефонға көп қарамаймын деп бір сөзінде айтып қалды ғой. Жоқ, телефонға емес, телефонда көп нем бар дейді, видеозапистерім бар дейді, ненмен күрескен, саяси белсенділікте күрескен көп нелерім бар дейді. Ақпараттарым бар, соны қараңыздар дейді. Жоқ, телефонға да көп қарамаймын деп айтты ғой. Жоқ, саясатты, жаңалықтарды Мұхтар Қабылұлын танымаймын деді. Көп балалы ана, өзінің тіршілігімен жүрген адам ғой. Енді көп балалы аналар енді бәріне топырақ шашпаймын да, бірақ ол кісі сияқты жаңағы неге ие алмай жүрген, өзіне тиісті нәрселерін ала алмай жүрген, үкіметтен зардап шегіп жүрген, бірақ айтатты жаңа дегендей саяси нелерге жақындаған кезде бұл биліктің бір әдісі бар да, жақындайды айтады, мен саған жақсы, үй ала алмай жүрсің бе, үйіңді берейік, мынандай жерден алып береміз дейді, бірақ талап қояды оларға. Бірақ мыналарға жақындамайсың, мынандай сөз айтпайсың, аузыңды скушсап тастайсың деген сияқты ол айтқанда. Бірақ соған көндік етті көбісі, себебі олар көбісін қарап отырсаң, зерттеп бұрын соңғы осындай саяси тақырыптарда болмаған, саясат деген не екенін қақпаған, жаңа өзіңіз сұрақ қойып отырсыз ғой, Мұхтар танисың ба деп. Танымайды мысалға. Негізі мен оған сеніңкіремеймін бір жағынан ше, енді мүмкін мен танымайтын шығар, бірақ өзім сенбей тұрмын да, танымаймын деген, өйткені бүкіл Қазақстан таниды да ол кісіні ше. Сол себепті мүмкін қорқып отқан шығар айтуға, енді оны түсіністікпен қараймын әрине. Бірақ дегенмен де айтқым келіп отырғаны, ертең мысалға жағдайыңызды кішкене жасай берсе, кім біледі енді ары қарай не болатынын. Осы сөзіңізге жауап берейінші, былай ғой. Өткенде мен Аманат партиясына барғанда, осы кісіге жауап берейін, Бек ағайға. Аманат партиясына барғанда маған айтты, 2 квартирада тұрамын ғой, мен 80 мың теңге төлеймін. 2 айыңызды мен құйып берейін 80 мың теңгеден, бірақ мынау шулаған қатындарға қосылма деді. Менің аузымды жаппақшы болды, 2 айлық квартираны төлеп берем, үйімде бала-шағаңды тыныш бағып отыр деді. Ал мен оған, анау тиктокқа салған видеоң бәрін алып таста деді. Ал мен оған келіскен жоқпын, видеоларды алған жоқпын. Өйткені маған айтады, облыс әкімінен, қала әкімінен холодильник алыпсың дейді да, мен алмаған холодильникті артыма жаздырып қойған. Біраз нәрселер жазылған, енді мен алмаған нәрселер. Мен ол алмаған нәрселерді мен қалай алдым деп айтам. Оның бәрін үй кезегінде тұрсың ба, көп балалы ана? Үй кезегінде тұрмын. Үй кезекте тұрғаныма уже қазір мен 7 жыл уақыт болды, үйіме үй алатын уақытым болды, бірақ маған 20 жыл үй кезекте тұрған, мені алттағы 23-ке лақтыра салды, әлі сенің уақытың бар, 23-те үй кезекте тұрғансың. Мен айттым ғой, мен даже өмірден де шаршаған адаммын. Мен қазір бір денсаулығыма ғана өмір сүріп жүрген адаммын. Мен бармаған жерім жоқ. Айттым ғой, бәріне бардым, видеоларым бар. Сен жалғыз өзің ешнәрсе шеше алмайсың. Дәл сен секілді үй кезегінде тұрған үйсіз аналардың бәрі бірігу керек. Бұның Беканың айтқысы келгені, бізде көп аналар осындай
жаңағы өзін бір проблемасын шешу үшін өзін көрсетеді да, сосын белсенділік танытып, аналарды топтап жинап, эфирларда сөйлеп, баратын жерге барып, сосын жеме-жемге келгенде жалғыз өзінің мәселесін шешіп, басқа аналарды ұмытып кетеді. Дәл сондай болды. Бізде мысалға сондай 7-8 чатымыз бар. 7-8 чатта біз барамыз, қанша нервім кетті, мен ауру болдым қазір, шама сөйлесем, уже ауырып қалам. Бізде ондай нәрсе болды. Бізді пайдаланып, көп балалы аналарда бар, менен де басқа 8-9 баласы барлар бар, менде 5 ғой, ал 7-8 бар, ал олар бізді пайдаланып, біздің арқамызды үй алып алды да, бізді лақтырып кетті. Ал біз міне жүрміз әлі осы сол баяғы жартас, әлі жартас қой, сол чаттардан шығарып тастайды. Өздері барған, өздері не қылған, жаңағыдай ғой. Енді бізде де солай айтып отыр ғой, енді 2 айлық квартираны төлеп берем, үйіңде тыныш отырасың, мынандай шулаған, улаған қатындарға қосылмайсың дейді. Ал мен үшін 5 баланы бағу, квартираны төлеу деген мен үшін енді айта алмаймын, мен даже айтып отырмын ғой қазір. Енді денсаулық сол мына жерден видеоны көрсеңіздер болады, мен облыс әкімге жолығам деп барған едім, сол жерде мені сүйреп, қасымда кішкентай балам бар, мені сүйреп алып кетеді, сен облыс әкімге жолықпайсың деп, мен сол жерде қанша азап тарттым, міне соның кесірінен мен қазір ауру болдым да. Енді қазір мені ертең Алматыға барам, емделіп келейін, одан кейін мен әкімнің үйіне барып қонам деп отырмын, 5 баламен бірге барып қонам. Өйткені мен қанша, міне 7 жыл болды мен Түркістанда тұрып атқаныма. 7 жылдан бері 2 жылына үйже мен тоқтаусыз барам, хотя бір үйімді беріңдер. Міне үйже мен шаршаған адаммын да, даже айтып отырмын ғой, сүйреп үйге әкеп тастайды, одан қалса милициямен қорқытады бізді. Мен ем болмаған соң барлығын видеоға салдым. Не үшін мен болай азап тартуым керек? Өкіметтен бөлініп атқан нәрсе мен не үшін алмауым керек? Ал басқа қатындар бар, шық дейді, біз шыққан уақытта бәріміз шығамыз, ал оларды жаңағыдай жинап алып кетеді, бір бөлек өздері алатын нәрселерін алады екен, оны кейіннен естіп жатырық та біз оның барлығын. Жаңағыдай үй десе үйін алады екен, керек заттарын алады екен, ал біз сияқтылар қала береді да. Мен өзім шынымды айтайын, 11-ші сыныпты бітіргенмін, одан кейін жаңағыдай ғой, тұрмысқа шығып кеттік, оқып атқан оқуымды да тастап кеттім, өйткені оқытпай қойды. Сол себепті де қазір айтып жатқан шығар, мынандай адамды танымау мүмкін емес деп, мен телефонды көп ашып қарай бермеймін. Мен қазір сізді ғана көріп отырам, анда-санда телефон ұстаған кезде көріп отырам. Өйткені мен айттым ғой, мен өмірден де шаршаған адаммын. Өйткені мені Гаухар деген апайдың өзі келіп, өз көзімен көріп кетті менің жағдайымды, сөйтті да, болды, хабарласқан жоқ, басқа қылған жоқ, келемін, хабарласам өзім деді. Кеше осы Мирас деген жігіт бар екен, қайырымдылық қорынан деді, хабарласты ол кісі. Сіздің жағдайыңыздың бәрін біз біліп отырмыз, барамыз деді, бірақ ол кісілерді әлі келмеді. Мен егер де сол кісі келетін болса, бүкіл жерге шығаратын шығар деген едім, бірақ ол кісі де келмеді. Ол Мирасты алаяқ қойды. Гаухар Танашева бұл 1 жыл болып қалды, өзінің депутаттық мансабынан айырылып қалды. Ол кісіге енді оның қолында ешқандай құзыреттілік жоқ, сіздерге көмек беретін, көпбалалы аналарға мемлекет тарапынан көмек беруге оның қолында құзыреттілік жоқ. Ол 70 000 теңгені көтерді қазір. Енді қазір жаңағы блогерлердің барлығын біліп отырсыздар, осындай мемлекеттің міндетті қызметін блогерлер атқарғысы келіп, халықтың арқасында өздері байыды, қайырымдылық қорлар ашты, сборлар ашты, қазір көріп отырсыздар, 854 блогер қазір заң алдында жауапкершілікке тартылып жатыр. Бізге жауапкершілігі бар, бізге қызмет етуге міндетті мемлекеттің жұмысын блогерлер өздерінің қолына алып, халықтың қалтасы арқылы өздерінің жағдайын туралап, қазір 854 блогер заң алдында жауапкершілікке тартылып жатыр, басталып қойды. Енді одан бөлек олар халыққа да өзінің несін, жаңағы сіздер секілді көп балалы аналар, жаңағы осал топтағы аналардың барлығына жаңағы жеңіл түрде осындай блогерлерден, қазір енді сіз маған қаржылай көмек жинап беріңіз, сбор ашып беріңіз, ал мен сборды қайдан алам? Ақшаны халықтан алам. Неге мен халықтан сбор ашып беруім керек сендерге? Неге үкіметтен барып сұрамайсыңдар? Көрдіңіз бе, бізді солай жалқаулатып тастады да, ең оңай жолын іздейміз.
халық міндетті емес. Бірақ үкімет міндетті жерінен барып сұраңыздар. Кеше мен осы қала әкіміне кеше бардым ғой, осы енді Алматыға емге кетіп баратырмын. Ол жақта Құдай білсін енді қандай ем шаралар қалай болатынын. Өйткені мен Шымкентке бір апта емге жатып емделіп келдім. Енді Алматыға кетіп баратырмын. Мен апта сайын емделіп жатырмын да, енді Алматыға кетіп баратырмын. Бірақ кеше қала әкіміне кіріп айттым, мен жағдайымды біліп отырсыз. 5 баламды әрен бағып отырмын. Квартирам бар, 3 ай болды, әлі төлей алмадым. Қайтя бір Алматыға емге барып келейін, қайтя бір жол кіруге қаражат бересіздер ма десем, не дейді десеңші, мен өз қалтамнан сендерге төлеп беруге міндетті емеспін. Демеушілер іздеп жатырмыз, демеушілер табылса хабарласамыз деді. Мен WhatsApp-та неге сіздің денсаулығыңыз жауапты, денсаулық министрлігі бар ғой, неге сол сіздің квотамен жібермейді, порталмен жібермейді? Неге сіз өздігіңізден барып емделуіңіз керек? Көп балалы ана болсаңыз, учетта тұрған ана болсаңыз. Мен Шымкентке кеше бір апта барып емделіп келдім ғой. Бір апта барып емделіп келдім. Енді бір аптадан 3 айдан кейін кемі 3 ай емделіп, 3 ай болу керек екен да арасы. Ал бірақ мен кеше денсаулығым нашарлап кеткеннен кейін бұлар Алматыға жаңағы өздері сөйлесті дағы, сөйтіп Алматыға жіберіп отыр ғой мені. Срочно Алматыға барыңыз деп. Вот, сенің денсаулығыңа жауапкершілігі бар, поликлиникаң бар. Сенің денсаулығың қазір Алматының еміне мұқтаж ба? Сені апарып жатқызуға олар міндетті. Жаңағы неге сен халықтан келіп көмек сұрап жатсың о zaman? Жоқ, маған былай ғой, маған тек жаңағы ойға баруға жолдама ғана беріп отыр да, жолдама. Ол жаңағыдай бәр ненен өтесін деп отыр да маған. Мен қазір сен енді оған айтасай, бұл жолдама менің денсаулығыма жауапты сендерсіңдер. Өздерің жолдама беріп отырсыңдар, сіздер білесіздер. Менің қалтам көтермейді. Көпбалалы анамын, пәтерде жүрген анамын. Кредит ала алмаймын. Мен Алматыға барып емдей алмаймын. Өздерің жолдама бердіңдер ма, туда и обратно билеттеріңмен өздері жасауға міндетті ғой. Ол сөзді мен айттым, ол кісі былай айтты маған, жоқ, біз жолдама беріп отырмыз, сіз өзіңіз барып келіңіз, барып келгеннен кейін билеттің ақшасын жаңағы басшы деді ма, нелер бар екен ғой, депутат па, сол жақ өтеп береді деді. Сосын мен айттым, менің дәл қазір енді 3-4 демалыс болып тұр. 4 күні пандемия екен, 4 күні балдардың ақшасы түседі ғой, мен қалай барам дегенім, оны өзіңіз білесіздер. Болды сонда. Барма, сенің денсаулығыңа солар жауапты ғой. Ақшам жоқ деп. Бір жаңа видеом бар, қарап көрсеңіздер болады, мені сүйреп шығарып берді, мен содан қанша денсаулығымды қорықтым дедіңіз ғой, ол видеоңыз қайда? Осы неден кіріп, маған кірсіп көрсеңіз болады, бүкіл видеолар тұр сол жерде. Тағы бір видеолар бар, оның бәрін салуым керек еді. Біз сияқтайды, мұндағы. Сіз Түркістанда тұрасыз ба? Иә, Түркістанда тұрамын. Түркістанның өзінің үлкен кісілері бар, мысалға үлкен қария кісілері бар. Оның да видеолары тұр, оны да салуым керек. Машинаның ішінде отырып, маған түс деп жатыр да. Үлкен кісі ғой, енді пенсиядағы кісі. Мен онда жолдың астында тұрып, онда үлкен қариялар бар екен білмейді екен. Оның алдында осындай тірлік болған кезде мен шыққанмын. Сол кезде айтқан, ой, онда үлкен қария жоқ деп еді. Ал кеше сол әкімнің алдына сүйреп алып кетті ғой мені. Сол кезде машинадан түс деп мені жұлқалап, машинаның ішіне қамап жатыр да. Соның ішінде отырған кісілер, енді сол 60-тағы кісілер ғой енді. Сондай кісілер мені машинадан шық деп, машинадан жұлқалап түсіріп жатыр да. Ол кісілердің де видеоларын барлығы тұр. Енді кешіріңіз, мен сбор ашып қаражат жинап бере алмаймын, көпбалалы ана ренжімеңіз, мен өйтіп отыра алмаймын, мен уже ондай нәрседен шаршадым да, сіздер өте көпсіздер. Мен тиктокты, уақытымды мемлекеттің жасайтын жұмысын жасау үшін ашып отқан жоқпын. Потому что мемлекет міндетті қаржылай, материалдық, моральдық халыққа жағдай жасауға мемлекет міндетті. Мен міндетті емеспін. Мен оған энергиямды, уақытымды құртқым келмейді, ренжімеңіздер. Менің қолымда ондай, менің мойныма ондай міндет артылмаған. Сондықтан ренжімеңіздер. Мен қазақшылыққа салынбаймын. 3 жылдан бері қазақшылыққа салынып, қалтамнан ақша беріп, на то пошло. Данное время менің өзіме де көмек керек, если что.
Сондықтан ренжімеңіздер. Маған жекеме 40 адам жазып жіберіпті. Мен балам үйтіп жатыр, түгенім бүйтіп жатыр, күйеуім бүйтіп жатыр, квартирадамын. Извините, сіздерге жауап беретін адам бар, содан барып сұраңыздар. Бұл қарындастың күйеуі бар ма екен? Күйеуің бар ма? Көп балалы ана? Бар ғой, енді көп бала туып отқаннан кейін. Иә, күйеуім бар. Сіздер намыстану, сіздер уже әбден жеңіл нәрсеге үйреніп алғансыздар. Маған сізге 30 евро түк емес қой. 30 евро беріңізші, маған көмек беріңізші, көп балалы әлеуметтік мәселені айтуға болмайды сізге. Енді күйеуің үшін әрекет жасау керек қой енді. Ана бүйту керек қой, сіз Түркістандіксіз ғой, Иә. иә? Ана Түркістанда тұратын Мөлдір Нұрман деген танисыз ба? Сол қазір Журналист па? Журналист емес, типа журналист қой, иә. Сол биліктің шашпауын көтеріп, қазір Тоқаевты жерге түсірмей мақтап, біздің Қазақстан, әділ Қазақстан, бұлар бізді, ол ше бізді бүлікшілер қылып санайды да, сіз бізге қосылмаңыз. Сіз сол Мөлдір Нұрманға барыңыз. Сонымен дәлелдеп берсін, сіз соны тауып алыңыз. Міне мен көп балалы анамын, сен Тоқаевты мақтап жүрсің ғой осы нені. Бәрі әділ. Ол кісі мені біледі. Өткенде емханада екеуміз кездесіп қалған болатынбыз. Ол журналист екен ғой, типа жаңағыдай ғой, халықпен кездесу болған кезде жаңағыдай әр халықтың жаңағы қала әкімі болсын, болмаса жаңағы Аманат партиясы болсын, солардың сөздерін сөйлеп жүреді. Мынау кім ұқсайды ғой, мынау Әлқожа бар ғой, Әлқожа кім еді фамилиясы, ол кісі де сол ғой, бараттағы әкімнің сөзін сөйлей береді. Білмеймін, қақтан келетін сол кісілердің бірінші сол кісілер барып тұрады бізден бұрын. Сөйтеді да сол кісілер сөйлеп, барлығын күшті қылып шығарып салады. Сонымен біз енді қайтамыз, біздікін ешкім тыңдамайды, ана сөздер айқайлап, аналардың сөзін тыңдайды, солар айтады, солар сөйлейді, сонымен кетеді. Өз-өздерінің авторитеттерін көтереді, өз-өздерінің сөздерін олар ақшалады. Халықтың былықтарын көрсетпеу үшін, мысалы үшін облыс әкімінің алдында әкімнің жауапкершілігі бар, иә, аудандық әкімнің, қалалық әкімдер жауапкерлігі міндетті өздерінің тұрғылықты тұрғындарына, например, да, соны білдіртпеу үшін жұмыс жасайды ондай сайқал журналистер. Олар сол қызметіне ақша алып отыр ғой, халықтың жағдайы жақсы деп. Мен көрдім ана Әлқожаның шулап жатқан. Әлқожа, сол маған да тиктоктағы сол әр видеомен әкіммен ұрсып сөйлеп тұр. Облыс әкім ғой, Нұралхан кісі ғой. Сол кісімен ұрсып сөйлеп тұрғанымды Әлқожа көріп, маған жаз жеріпті, өлсең өліп қал, үй жоқ саған деп жаз жерген ғой маған видеоның астына. Оған да қанша нервім кетті, қанша кришам кетті, өзі де ауырып. Көпбалалы ана сол Мөлдір Нұрманға барыңыз, соны жақсылап бетпердесін ашыңыз, көрсетіңіз, действительно қалай екенін. Халық танысын сондайлар. Видеосымен как болады. Көрейік шешін, қалай сізге көмектеседі екен. Енді мақтағанда аузы босамайды ғой бейшараның. Ой, ана пляжды да жамандайды. Әлқожа екеуі бір ғой, әйтеуір қайқа барсақ та соларды көреміз, алдымыздан солар шығады. Есіктің аузына тұрғызып қояды, кіргізбейді. Анау Аманат партиясы да сондай жиналыс жасап атса, есіктің артына охранниктер тұрады, ішке қарай кіргізбейді бізді. Өздері жиналыс біткеннен кейін барып, біз кіреміз. Ол кезде видео жаңағы нелерін бәрін өшіріп тастайды ол кезде. Айттым ғой, мен вообще мынау тиктокта мен салмағаным жоқ, бірақ мен шаршаған адаммын. Он барасын, айқайлайсың, қанша нервім кетіп, өзім ауру болдым, бітіп атқан бір нәрсе жоқ. Не только сен емес, көп балалы ана, бәрі ауру қазір. Менің өзім қарап отырып 3 жылдан бері осындай сендердің жағдайларыңды ести беріп, мен ауру болғам қазірше. Нервім жұқарып, кәдімгідей соғым қозып. Сондықтан бұл менің шешетін мәселем емес. Внимание, саяси. Міндетті медициналық жаңағы бар, денсаулық министрліктеріңіз бар, әлеуметтік министр бар, министр экономика бар, соған барасыздар, соған барып шешесіздер. Жаппай барыңыздар. Қара, көп балалы ана қараңызшы, бүгін сонда мен сіздің халықтан айланып кеп тағы халықтың қалтасынан қаражат жинап, сіздің бір сіздің ғана жағдайыңыз жасаймыз. Сіз секілді бізде мыңдаған қазақтың анасы жүр. Үйсіз, күйсіз, жағдайы жоқ, денсаулығы жоқ. Сонда қазақ қай уақытта шешеді?
бұл Біз проблема. барып жатырмыз. Былай ғой, жаңағыдай ғой, кішкене шулап барамыз ба, милиция қоршап алады ғой бізді. Бітті, сонымен не айқай, не шу, сендер не үшін шыға бересіңдер, не үшін келе бересіңдер дейді бізге. Бізде тобықтай сөздің түйіні, тобықтай сөздің түйіні, мен сбор ашпаймын, қаражат жинап бермеймін. Ренжімеңіз, көп балалы ана. Бұл көп балалы ана, біз уақытымызда отырсын негізі. Ренжімеңіз, потому что менің, саяси белсенділерге ғана жинаймын, түрмедегі жатқан. Себебі олар ел үшін осы сіз секілді көп балалы аналардың біреуімен емес, мыңын жағдайын жасаймын деп сотталып жатыр. Сіздер біле білсеңіздер, солардың атын атап, түрмесіне де бармайсыздар іздеп, немесе бостандық талап етіп, даже атын білмей отырсыздар. Біздің саяси белсенділер осы көп балалы аналар үшін 70 мың теңге сұрап, сотталып кеткен қарағандылық 7 белсендіні естеріңізге де алмайсыздар. Соның бала шағасы не ішіп, не жеп жатыр екен деп те ойламайсыздар. Каждыйында 5 бала, 6 бала бар. Қатыны қалды көп балалы ана болып. Алматыда квартирада жүріп. Осы көп балалы аналар сендердің балаларыңның қамы үшін сотталып кетті. 8-9 ай болды. Жылға жақындалып қалды уже. Не үшін мен сендердің жағдайларын жасауым керек? Сендер үшін сотталған жаңағы 7 белсендінің жағдайын жасауым керек шығар? Сондықтан ренжімеңдер, мен сбор ашпайды екенмін. Уже мен бүгіндікке 4 адам жазды сбор ашып берді. Қазір біреуіңе ашса, сомен шығасыңдар бәрін топырлап. Мыңдаған адамдар ғой. Біз өзімізде шыққанбыз, біз өзімізде Түркістанда да өзімізде шығып жатырық қой, жаңағы шықпайды емес, шығамыз, бірақ біз енді қара депутат Гаухартана жоқ, ал сонда не? Мені жаппай ма не? 7 белсендіні жаппады ма не? Сендердің бала-шағаларың бала-шағада, ол 7 белсендінің бала-шағасы бала-шаға емес па? Гаухар Танашеваның 11 бала-шағасы бала-шаға емес па? Гаухар Танашева сөздеріңді сөйлеп шыққан кезде, әр балаға 70 мың теңге берілсін деген кезде отырдыңдар, қолдарыңды айқастырып, 70 мың теңге сұрап жатыр деп. А Гаухар Танашева қызметтен кеткен кезде жоқ, сіз қателесесіз. Сол уақытта бізде чат бар еді. Сол 70 мың кезінде бізде чат бар еді. 7-8 чат бар еді. Біз Түркістан облысы өзіміз Түркістанға шыққан болатынбыз. Ал бірақ бізді не істеді? Бәрімізді апарып 1 күн, 2 күн қамады, жаңағыдай чатымызды тарқатып тастады. Бірақ сол кездегі жиналған қатындарды біз әлі бір-бірімізді таппадық, әлі көре алмадық біз. Ал қазір біз ашып отқан чатымыз қазіргі чатымызда. Қазіргі аналардың бәрі жаңа аналарда, қазіргі көп бала аналар жаңағыдай айқай көрдіңіздер ма? Қараңыздар. Сол Гаухар Танашеваны жаңағы талап етіп, қайтып қызметіне келуді талап етіп, не үшін шықпадыңыздар көп балалы аналар? Сол кісіге қысым көрсетілді ғой? Өзіміздің Түркістанда өзімізде шықтық қой, біз жазбағанымыз жоқ, біз айтып отырық қой, жоғарыға да жаздық, біз өзіміздің осындай айқай шуымызды жаздық, бірақ жоғарыға бармайды. Гаухар Танашеваны жұмысқа келсін деп неге алаңға шықпайсыздар? Неге Гаухар Танашеваны, аналардың сөзін сөйлеген Гаухар Танашеваны қайтып өзінің қызметіне орнына келтіресіңдер деп неге алаңға шықпайсыңдар? Жаппай. Біз емес, жаппай деп отырмын мен. Сіз енді тыңдаңыз, біз өзіміз осы Түркістанда да өзіміз шыққан болатынбыз да. Бізді не істеді сол кезде? Чатымызды тарқатып жіберді. Сендер митингке адам шақырып жатсыңдар, сендер халыққа жауығып жатсыңдар, қырылыстырып жатсыңдар деп өзімізге штраф төлетіп, сол аналардың бәрін қазір біз чат ашып өзіміз қосып отырық қой, бірақ ол чатта аналардың ешқайсысын көрмедік. Еще бәрі қорқады. Еще жазған жерде қалады. Жоғарға ешқандай бізге айқайымыз, шуымыз біз жоғарға жетіп жатқан жоқ. Жоғарға бармайды. Мен де жеткізе алмайды екем сіздердің жан айқайларыңызды, мен де жеткізе алмаймын. Жүрген кезде мынау тағы журналист бар ғой, жаңа қыз, сол екеуі жүргенде біздікі жазғанымыз осы жазған жерде қалады. Мен шынымды айтайын, ол жоғарға бармайды да, сол жазған жерімізден қалдырып тастайды, бұлар жырт сол жерде қалады. Біз қайттан барамыз? Біз өткенде жазған ответіміз қайда дейміз? Ответ енді келеді, жауабы енді келеді дейді. Болды, сонымен алдап шығарып салады бізді. Ренжімеңіз, көп балалы ана, мен сізге сбор ашып бере алмаймын. Ренжімеңіз. Сіз секілді мыңдаған аналар бар. Сіз секілді мыңдаған аналардың жағдайы үшін күрескендер түрмеде жатыр. Түрмедегі жатқан белсенділердің біреуінде іздеп, немесе видео
үндеу жариялаған жоқсыздар. Сол 70 мыңның кесірінен 7 адам жатыр Қарағандыда. Каждыйының бала шағасы, каждыйының қатыны квартирадан квартира жүр ала дорбасын арқалап. Олардың бала шағасынан сендердің бала шағаларың артық емес. Сондықтан мен зор ашып бермеймін сіздерге. Ренжімеңіздер. Жеме-жемге келгенде өз бастарыңызды, қарақан бастарыңызды ойлайсыздар барлығыңыз. Неге күш бірлікте деп сол 7 адамды неге соттайсың демейсіздер? Қазір олардың мойнына артатын қылмыс жоқ, сот болған жоқ. Істі ұзартып жатыр. Бірақ 8 ай, 9 ай болды соның бала шағасы әкесіз отқандарына. Әйелдері 250 мың теңге квартираға төлейді солар. А солар сендердің сөздерін сөйлеп шықты көшеге. Гауһар Танашева да сендердің сөздерін сөйледі. Неге жаппай шықпайсыңдар? Бүкіл Қазақстан көпбалалы аналар. Гауһар Танашева ол біздің аузымыз, біздің даусымыз. Мемлекеттік қызметтен оны ала сатуға құқыларың жоқ. Ол халықтың мүддесіне жұмыс жасайтын орын, үкімет орны, ақ үй деп. Неге шықпайсыңдар жаппай бүкіл Қазақстанның аналары? 70 мың әперем деген кезде барлығың отырдыңдар, қолдарыңды сипап қолдаймыз деп. Олардың бәрін бытшын шығарып қамаған кезде үнсіз отырсыздар. Жоқ, бір адам емес, миллион көпбалалы ана шықса, мәселе шешіледі. 19-шы жылда айыспыны солай шештіңдер ғой, 5 бала өртенген кезде. Назарбаевты бездіріп жібердіңдер ғой. Осы жолда солай істеу керек. Сонда біз мыңдаған ананың проблемасын шешеміз. Ренжімеңіз көпбалалы ана, уже екінші рет кіріп жатсыз. Жаңа да бір эфирді байқадым, саяси эфирда отырсыздар. Сіздерге сонда саяси эфир бастарыңызға іс түскен кезде ғана керек екен да, үйлеріңізге саясат кірген кезде, сіздердің бастарыңызға іс түскен кезде. Оға дейін 25 жылдан бері саясатпен күресіп, қазақ үшін күресіп жүрген Мұхтар Қабылұлын танығыларыңыз келмейді. Бастарыңа іс түскен кезде саяси белсенділердің эфирінде отырсыңдар. Үшінші эфирде отырсыз, қазір бағана маған келдіңіз, сосын Маликте отыр екенсіз, бір байқадым. Енді мына жаққа келдіңіздер. Бұл әділетсіздік, бұл Қарахан Кәлләнің қамын ойлау деген көпбалалы ана. Я, білем, түсініп отырмын, сіздермен жұмыс жасағанмын. Бірақ қалай сіздер танымайсыздар Мұхтар Қабылұлын? Сампоны танисыздар, Амилайды танисыздар. 25 жылдан бері осы әділетсіз Тоқаевпен, Назарбаевпен күресіп атқан Мұхтар Қабылұлын танымайсыздар. Бүкіл оңтүстікті жарықтандырған сол 93 жылы. Бастарыңызға іс түскен кезде телефон керек болып қалады, саясаткерлер керек болып қалады, белсенділер керек болып қалады. Біз ақша алып отқан жоқпыз, Нұрман құсап, тағысын тағы журналистер құсап, басқа блогерлер құсап. Өзіміздің солидарностьмызды ғана білдіріп отырмыз, қазақ деген солидарностьмызды ғана білдіріп отырмыз, болды. Қойшы қорқатын бәлелерің де жоқ. Балаларыңның ертеңгі болашағынан қорқпайсыңдар да, сол Тоқаев пен Назарбаевтан қорқасыңдар ма? Өтірік сөйлемеңдерші. Жай ғана арам тамақтық, арам мырзалық ол. Нағыз қорқсаңдар, ертеңгі балаларыңның бұлыңғыр болашағынан қорқуларың керек. Қытайдың құлы болам екен, күні болам екен деген мәселеден қорқуларың керек. Атана болып, аға буынды болып, не істедім мен? Ертең Құдайдың алдына барғанда ұлтқа қызмет ете алдым ба, ете алмадым ба деген жауапкершіліктен қорқу керек. Мальбро, Тоқаевта сен секілді адам өтірік өздеріне отмазка жасамаңдаршы, өтініш. Ренжімеңіз, қатты сөйлесем көпбалалы ана, мен сбор ашпайды екем. Бүгін онсыз да 4 адам жазыпты. Маған не дейсіз дейді. Бірігіңдер, талаптарыңды айтыңдар, кедейлерді азайтыңдар. Көп баланың аналары көпсі заңды жақсы білмейді да. Сіз қазір айтып жатсыз, бәрі көп бала аналар дәл сіз сияқты оқыған болса, қазір-ақ шығып, қазір-ақ осы істеп жатқан нәрсенің бәрін қопарып тастауға болады да. Ал енді қазір біз онша заңды білмейміз. 19 жылы қалай шештіңдер, айыспыны қалай келтірдіңдер? Біздің мемлекетте айыспы деген дүние жоқтығын. Оны қалай орнатты? Сол кезде заңды білдіңдер де, қазір заңды білмей қалды ма аналар? Жоқ, қараңыз, енді қазір
Кені қазір мына жерде отырып, мысалы сізге қазір боқтасам, мен үстімен заявление жазып жібересің, мен құримын. Дұрыс па? Қазір заңды сөйтіп күшейтіп қойды да, енді қазір мен кішкене қала әкіміне барып, болмаса облысқа, болмаса жаңағыдай жан-жаққа шығып, мен кішкене дауыс көтерсем, жаңағыдай сөйлесек, бітті. Болды ғой, біздің үстімізге жазып тастайды, сонымен жүресіз. Үкіметтен өздерінің құқықтарыңды ала алмайсыңдар, біздер де сіздерге жаңағы сбор ашып бере алмайды екенбіз. Халықтың қалтасында ақша жоқ. Көпбалалы ана ренжіме. Халықтың қалтасында ақша жоқ. Мен сендер үшін қаңғып жүрген жоқпын. Өз балам үшін қаңғып жүрмін шетелде. Баламның сасық терлеген иісін иіскей алмай зар болып соған. Сондықтан ренжімеңдер. Назарбаев айтты ғой, тусаңдар өздерің үшін тудыңдар деп. Мойнында президенттік міндеті бола тұра, тусаң өзің үшін тудың дедің. Дұрыс па? Не үшін маған келіп айтасыздар, сбор ашып берші деп? Мен де өз балам үшін жүрмін. Менің мойныма президенттік немесе халықтың жауапкершілігін артқан жоқсыңдар. Сол секілді бүкіл белсенділер солай. Әшінде белсенділерді қолдамайсыздар ғой осы. Сотталып жатыр бәрі шетінен. Неге қолдамайсыздар белсенділерді? Әйгерімнің қызы 4 жыл болды, жетім өсіп жатыр. Шешесі түрмеде. 80-дегі селкілдеген шешесі, анасы Әйгерімнің түрмеге тамақтасып жүр. Осы қазақ үшін күресіпті олар. Марат Жыланбаев жатыр. Немересін ескейтін кезде түрменің төрінде. Дума Мұхаммед Кәрім жатыр. Баласын ескейтін кезде түрмеде. Сендерді ол не волнует? Бірақ өздеріңнің балаларың, өздерің денсаулықтарың волнует. Кешегі 7 белсендіні айтыңызшы, не за что осы 70 000 теңгені сұраған үшін сотталып отыр? Әлі сот болған жоқ, қылмыстық іс ашылған жоқ оларға. Жай ғана қамалып жатыр. Жай, қандай қылмысты мойындарына ірілерін білмей отыр үкімет. Бірақ 8 ай балалары әкесін көрген жоқ. Сол үшін сөйлеп атқан біреу бар ма қазақтың ішінде? Айландырған 4-5 белсендіміз сөйлеп атқан. Көзін көрдік қой деп. Солар кім үшін күресті? Көпбалалы отбасылар үшін күресті. Қайдасыңдар көпбалалы әкелер? Баланы тудырғанда білесіңдер. Баланың жағдайын айтқанды білесіңдер. Сенің балаң үшін күресіп сотталған белсенділерді іздеуді білмейсіңдер. Бүкіл белсенділерге бастарыңды ауыртпаңдар. Керек па, өздері жасасын бұдан кейін. Барып Тоқаевтан сұрасын. Денсаулық министрлігінен барып сұраңдар. Әбден жаңағы кісінің арқасында күрмек су ішіп, тойларыңды тойлап, балдарыңды искеп рахаттанып жатсыңдар. Сендердің кесіріңнен қанша қазақтың жігіті түрмеде жатыр, баласын искей алмай. Үшеу келіп сол белсенділер танымайсыңдар да. Сендердің балдарың бала екен да? Белсенділердің баласы баклажан ба? Бірігу керек. Алдарыңда лидер шықты ма? Сөздеріңді сөйлеп атқан көшбасшы шықты ма? Соған еге болыңдар, қолдау білдіріңдер. Оны жаудың алдына жалғыз қоймаңдар. Сонда мәселе шешіледі. Ажалдың аузына апарып тастайсыңдар да, кісінің баласы мейірімсіз өсіп жатыр, әкесіз, махаббатсыз. Сендер жатсыңдар қатыныңмен, еркегің, балаңды құшақтап. Ал бір қазақтың қызы еркегін құшақтай алмай жүр, 8 ай болды. 4-5 баласы жүр, әкесін құшақтай алмай. Сендер үшін күресті соның бәрі. Жоқ, зыбыр жоқ. Ашсың ба, үкіметтен барып сұра. Үйсіз күйсіз жүрсіңдер ма, үкіметтен барып сұра. Сол үшін налог төлеп отырмыз біз. Енді қалтамыздан садақа жинап беріп отырайық енді. Жетер енді. Сендерге халықтың қалтасы резинка емес, банкомат емес. Күллі қайыршы блогерлердің бәрін байтып болдыңдар. Халықтың арқасында. Сұрамаңдар халықтан ақша.
Жоқ, ояну керек қой, концов ояну керек, мәселені шешу керек та. Қалай жүректеріңіз ауырмайды, айтыңыздаршы, қалай жүректеріңіз ауырмайды? Мен шынымды айтайын ба, қазір сіздерді аямаймын да. Потому что жақсылық көрсеңдер де өздеріңнен, жамандық көрсең де өздеріңнен. Адамсыңдар ғой, кеуделеріңде жандарың бар ғой. Тұрыңдар, айтыңдар, талап етіңдер. Қашанғы попрошайка болып, қандарыңа сіңіп кетті ма сендердің попрошайка болып, жағдайым жоқ деп сұрауға да намыстанбайсыңдар ма? Сондай бай мемлекеттің азаматы бола тұра, бай мемлекеттің демографиясына үлес қоса тұра, неге міндет қылмайсыңдар? Көтім ауырып, мен осы демографияны үлес қосып 5 баланы тудым ғой, жағдайымды жаса деп неге бар міндет қылмайсыңдар соған? Өзің үшін тудың, мен үшін тудың ба? Өкімет үшін тудың ба? Бізде солай айтады. Сізге отырып айтып жатсың ба қазір? Жоқ, біліп тұрмыз, айтады, соны айтып жоқ, көпбалалы ана. Біз айтып болғанбыз біз соның бәрін. Біз де өтірік айтпа. Айтқатын болсаңдар 19-да шығып тұрып, айтып тұрып шешті. Сен біреуің, екеуің айтқаның ол жарамайды. Жаппай шығыңдар. Біз жаппай да шыққанбыз. Қазір үй кезек отбасылық банкіге өткізді. Бізге айтқан жоқ ол нәрсені, бізбен ақылдасқан жоқ, барды да лақтыра салды. Біз не істедік сол кезде, кеше барғанда біз қалай қырылыстық, қанша қатындар болып шықтық, 50-60 шақты қатын болып шықтық. Неге бізге айтпай өткізіп тастайсыңдар? Бізбен ешкім санаспайды. Біз кімге керекпіз? Айтайын ба, дауыс берер кезде ғана керекпіз. Қазір сіз айтып жатсыз ғой, сіз өйтіп жатсың, бүйтіп жатсың деп. Мақұл, бізде шаршаған адамбыз, бірақ біз жоғары жақтың адамдарына дауыс берер кезде, біреуді сайлаған кезде ғана керекпіз да біз. Ал басқа уақытта біз керек емеспіз. Енді біз айтып шаршағанбыз, біз де айтамыз, барлық нәрсені айтып отырмыз. Онда кімнен үміт күтіп отырсыңдар, айтшы маған. Сіздерге жауапты мемлекет басындағылар, менеджерлер жұмыс жасамаса, онда кімнен үміт күтіп отырсыздар? Айтып отырмын, сол жұмыс жасамайды, бәрін жаңағыдай Әлқожа мен журналистер барлығын күшті қылып жауып тастайды. Біз айқай шығымыз бәрі қалып жатыр. Оны сізсіз-ақ біліп тұрмыз. Себебі енді бізге осындай жұмыс жасамайтын менеджерлер, жұмыс жасамайтын менеджерлер керек па? Кетпейді олар, кетпейді. Сіз қараңыз, мынау мен салған видеода мысалға 2 келіншек ұрып кетеді. Неғып кетпейді? Неапалдың халқы сауатты, батыр ма? Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Жоғалшы. Неғып кетпейді? Просто сіздер кетір алмайсыздар. Значит, олар кетпейді. Значит, олар өздерінің қызметін атқармайды, істемейді. Сонда кім істеу керек? Дальше не болады? Айтыңызшы көпбалалы ана, дальше не болады сонда? Үкімет істемесе, айтқанды тыңдамаса, одан ары қандай шанс бар сізде? Халықтың қалтасынан садақа жинап, сбор ашып, күн көру ма шансымыз? Сол бірақ шанс қалды ма бізде сонда? Уақытымды көп алмаңыз, сбор ашпаймын. Мақсатыңыз сбор ашып беріп, ақша жинау болатын болса, қажет емес. Мен сбор ашып бермейді екенмін. Мен сбор ашатын болсам, сіздер үшін сотталып кеткен, осы қазақ үшін сотталып кеткен белсенділерге ашам. Солардың артынан ас ауқатын апартқызам. Ал сендер үкіметтен барып алыңдар. Сол үкіметке бала туып беріп отырсыңдар, сол елдің демографиясын көтеріп отырсыңдар, сол үкіметке салық төлеп отырсыңдар. Балаларың әскерге барып, отан қорғауға дайындалып жатыр. Сол отанды қорғайтын сенің балаң. Барып үкіметтен сұраңыздар, каждыйыңыз. Миллиондап. Біздер деп бір айландырған 20-30 әйел шығасыздар да өз проблемаларыңыз. Кеше мысал үшін 40 қатын жазды. 40 қатынның ішіндегі 10 қатыны айғайменен, звонокпенен ақшасын қайтарып алды да, болды. Біз арыз жазбаймыз, бітті. Ақшамызды қайтарып алдық, лежбі болды. Сонда мына жерде отырып ми ашыған, солар үшін анаяқа мыняқа звондаған адам еңбегі. Мен жауап жаңағы мошенникті соттатуым керек, екінші рет мошенничество жасамау үшін. Соны 10 адам
біз жазбаймыз, болды, ақшамызды өндіріп алдық қой дейді. А 30 адам ақшасын өндірген жоқ. Көрдіңдер ме қандай жерде арамдықтарың бар? А мен отырмын мына жерде бесплатно бақылдап. Ауызбіршілік керек қой. Мына енді бір топ әйелдер жүр, мысалға, тек әскер тақырыбын көреді, мысалы. Олардың ішінде де бөлініп кеткен, өзінің проблемасы шешілгендер, кейбіреулерін ақшамен сындырып алған, олар уже қосылмайды, жаңағы баласы қайсы болса да. Тек жүрген Гүлмира ханым, сол жерде Индира ханым, санаулы әйелдер. Санаулы әйел, иә. Ол бишараларды қудаланып жүйкесін жұқартып тастады. Иә. Сол үшін бірігу керек, Айка дұрыс айтасың. Сөзінің жаны бар, әркім бөлініп жүр қазір шынында. Сонысы жоқ, бір күні әскердегі проблема шешілу үшін 20 ана жылайды. Бір күні үй жоқ болу үшін 20 ана жылайды. Бірақ ешқайсының мәселесі мардымды жаппай шешіліп жатқан жоқ. Біз тек қана жаппай шығып, мына жауапкершілігі жоқ елімізді талан-таражға салып атқан, өзі тыңдамайды халықты. Осы тыңдамайтын құлақсыз Тоқаевты құртуымыз керек болды. Істей алмайсың ба, елге қызмет ете алмайсыңдар ма, орындарыңды босатыңдар. Жарайды, қазір бүгін бір адамның проблемасын шешейік. Ертең тағы 1000 адамның проблемасын 1000 күнде шешеміз ба? Одан кейінгі поколениеде қосыла береді ғой ол отбасыға. Иә. Әбден халықты жаман үйретіп жүрген мына блогерлер, имамдар садақа жинап ше, аналардың жұмыстарын жеңілдетіп, халық пен үкіметтің арасындағы үйге келіп тұрды акиматтан. Маған айтып, 3000 теңге ақша береді. Не ақша? Наурызға дейді. Көкем баласы, сен маған өтіс қойған бар ма? Наурыз ақша береді. Қайыр тілеп акиматтан сұрап келіп тұр ғой. Сол мынау облыстық деңгейде, қалалық деңгейде, аудандық деңгейде, ауылдық аймақта бүкіл наурызды халықтан қайыр тілеп тойлайды ғой. Мен айтайын, тойламай-ақ қойыңдар кейін. Халықтың өзіне де дауа жоқ, айтса болады ғой. Наурызда үлкен деңгейде біз үшін тойлап жатсыңдар ма? Бүкіл шығынның бәрін халық көтереді, кімге керек сонда? Ішіп жеп кететін әкімгершіліктің адамдары келіп тойып кететін. Еңбек жасап жүретін халық анарда. Кім үшін жасап жатсыңдар бұл наурыз дейші? Абыройдың бәрін алып кететін акимат ма? Үкімет? Халықтың қалтасынан жасайды да бүкіл наурызды. Қарашы, датауа биліктің құнығып кеткені наурызға ақша бөлмейді ғой. Үлкен мейрам, былайша қазақтың мейрамы да. Бірақ датауа ақшаны жеп қоятындығы наурызға ақша бөлмейді ғой. Халықтың ақшасымен наурыз тойлап жүр. Мынау ненің блогерлердің барлығының сотталғаны дұрыс болды. Бұрын осындай блогерлер осы халықтың осындай осал топтағы мұқтаж жандардың несін пайдаланып, мұқтаждығын пайдаланып, халықтың қалтасынан ақша жинап, біраз проблемаларды артқа шегіндіретін еді. Қазір 854 блогер сотталып жатыр ғой. Бұрынғыдай ақша жинай алмай қалды. Одан бөлек 3 айда миллион теңге 100 адамнан түссе, жауап бересің деп счет номерлер жауап бересіңдер деді ғой. Ол да дұрыс болды. Енді мына ашынған халық үкіметтен сұрайды. Тағы бір жылдай блогерлер ақша жинауды қойса, мен ақша жинамаймын онсыз да, сендер үшін. Осындай нәрселер тоқтайтын болса, бұлар уже блогерлер, бұрын әбден блогерлерге үміт күтіп деп жылап отыратын. Орындарынан боқтарын ағызып та, үкіметке баруды білмей. Енді ол блогерлер сөйлей алмайды, істей алмайды, сәлем. Дұрыс болды негізі, сауап болды. Енді сұраңдар үкіметтен барып. Ал кезекте сөйлеп жатырсың, кім айта беріңіз оны?